Құрметті студенттер, сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің кезекті дәрісіміз тақырыбы интеллектуалдық меншік құқығы деп аталады. Мақсаты осы тақырыптың интеллектуалдық меншік құқығына құқықтық сипаттама беру. Қарастыратын негізгі сұрақтарымыз бүгінгі дәрістің ол интеллектуалдық меншік құқығының теориялық және тәжірибелік аспектілерін қарастыру. Авторлардың пікірлеріне, көзқарастарына сүйену және де көптеген осы салаға қатысты нормативтік құқықтық актілер және заңдарға сілтеме жасаймыз. Интеллектуалдық меншік құқығының жаңағы түсінігін, түрлерін, объектілерін және ерекшеліктерін қарастыруға тиістіміз. Кез келген кезеңде интеллектуалдық жетістіктер қоғамның дамуының басты локомотиві деуге болады. Себебі барлық саладағы зияткерлік нәтижелері адамның қолайлы өмір сүруі мен сұранысының негізгі элементі болып табылады. Шығармашылық қызмет нәтижелері арқылы тауар өндірісі, жұмыс орындау, қызмет көрсету, ғылым мен өнер, мәдениет деген бағытта болады. Өнертабыс, қойылымдар, дыбыс, бейне, жазба, тіптен жеке коммерциялық кәсіпкерлік саладағы іскерлік пен бәсекелестікке қажетті жеке беделдерді қорғау бойынша қатынастары біріктіру арқылы осы цивилистика ғылымының ерекше бөлімі ретінде қарастырып, оны реттеуге тырысады. Енді интеллектуалдық нәтижелер ол адамның интеллектуалдық ойлауының соңғы өнімі, пайдалы үлгілер, өндірістік топологиялар, ашылмаған ақпарат, оның ішінде өндіріс құпиялары, ноу-хау, фирмалық атаулар, тауарлық белгілер, қызмет көрсету белгілері болуы мүмкін, тауарлар шығарылатын жері, атаулары. Сондықтан міне көріп отырсыздар, осының барлығын осы жаңағы жоғарыда атап кетілген барлығы қарастырады. Интеллектуалдық меншік құқық объектілеріне мына Қазақстан Республикасының азаматтық кодексі бар, 1 шілде 99 жылы қабылданған. Сол бапта міне азаматтық кодексті ашатын болсақ, 49 тарау, 961 бапқа сәйкес бірінші бағыты ол интеллектуалдық бірінші бағыты ол жаңағы интеллектуалдық меншік құқығының объектілеріне жатады. Біріншісі интеллектуалдық шығармашылық қызметтің нәтижелері, екіншісі азаматтық айналымға қатысушыларды, тауарларды, жұмыстарды немесе қызмет көрсетулерді дараландыру құралдары жатады. Осы екі енді бағытқа не жатады? Біріншісін жаңа атап кеткенде жоғарыда интеллектуалдық шығармашылық қызметтің нәтижелеріне ғылым, әдебиет, өнер туындылары, орындау, фонограмма, хабар тарату, ұйымдастыру, өнертабыс, пайдалы үлгілер, өндірістік үлгілер, селекциялық жетістіктер жатады, интегралдық микросызба топологиялары, ашылмаған ақпарат, оның ішінде өндіріс құпияларды жатады. Ал екіншісіне азаматтық айналымға қатысушыларға жаңа жоғарыда атап кеткенде тауарлар, жұмыстар немесе қызмет көрсету дараландыру құралдарына жатады. Фирмалық атаулар, тауарлық белгілер немесе қызмет көрсету белгілері дейді. Тауар шығарылатын жерлердің атаулары, шығатын жерін көрсету немесе өзге де заң актілерінде көзделген жатады. Ары қарай. Онан кейін интеллектуалдық меншік объектілеріне құқық оларды құру фактісін күшімен не азаматтық кодекспен, не өзге де заң актілерінде көзделген жағдайлар мен тәртіп бойынша уәкілетті мемлекеттік органның құқықтық қорғауды беруі нәтижесінен туындайды. Интеллектуалдық шығармашылық қызмет нәтижелерінің авторлары осы нәтижелерге қатысты жеке мүліктік емес және мүліктік құқықтарға ие болады. Міне екі бағытын жаңағы атап кетейін тағы да. Ол мүліктік емес
және мүліктік құқықтарға ие болады автор. Жеке мүліктік емес құқықтар оның мүліктік құқығына қарамастан авторға тиесілі болған және оның мүліктік құқығы басқа тұлғаның интеллектуалдық шығармашылық қызметінің нәтижелеріне ауысқан жағдайда өзінде сақталып қалады. Азаматтық айналымға қатысушыларды, тауарларды немесе қызмет көрсетулерді дараландыру құралдарына арналған құқық иелері осы құралдарға қатысты мүліктік құқықтарға мысалы ие болады. Енді бұл жерде теорияда интеллектуалдық құқықтардың қалыптасуы мен оның заңдық ұғымдарда терминологиясының қалыптасуына байланысты әртүрлі көзқарастар бар. Мысалы, бір топ авторлар есептейді, бұл ұғым интеллектуалдық қызметтің шығармашылық нәтижесі болатын қатынастарды, олардың материалдық сипатына байланысты жеке заңдық институт ретінде топтастыратын болса, екіншілері материалдық заттардың құқықтық режимі материалдық емес объектілерге теңестіру мүмкін емес деп қарастырады. Себебі авторлық құқықтар, өнертабыстар, оларды құқық қабылдаушылық бойынша алған тұлғалардың құқықтары белгілі бір уақыт пен кеңістікпен шектеледі. Сонда қарап отырсаңыздар, ең басты бұл жерде екі топ авторлардың көзқарастары бар. Біреулері мүліктік құқық иелері дейді, екіншілері жаңағы мүліктік құқық материалдық емес деп есептейді. Сол бойынша жаңағы мына авторларымыз өте көп ой пікірлерін мына дәрістің ақырында көрсетем. Пайдаланған әдебиетті тізімін сонда өздеріңіз авторларды көресіздер. Қазіргі уақытта авторлық және шығармашылық құқықтың табиғатының екі жақты екендігін теорияда байқауға болады. Бір жағынан шығармашылық нәтижені жасаушыда оны пайдалану құқығы болады. Бұл оның айрықша құқықтарын көрсетеді. Ол еркін түрде басқа тұлғаларға беріледі. Бұл құқықтар мүліктік құқықтар ретінде меншік құқығымен өте ұқсас. Екіншіден, авторлық құқық, авторлық атауға иелену құқығы, тағы да басқалар олардың құқықтық табиғатына байланысты басқа берілмейтін жеке мүліктік емес құқықтардың жиынтығын иеленеді. Мүліктік және жеке құқықтардың арасындағы тығыз байланыс бір бүтіндей ұғымды бұл жерде қалыптастырады. Қазіргі кезде интеллектуалдық меншік құқықтарды топтастырушы ұғымы ретінде барлық объектілерге қолданады. Бірақ та кейінгі қатынастарда мүлікке қатысты жаңағы мына жерде атап кетейін, ең бастысы мына Казпатент деген жаңағы мына сайт бар, ресми сайт. Оны қазір мен сіздерге көрсетейін. Мына жерден Казпатент міне .kz ашайық. Ашылып жатыр мына жерде ғаламторда. Ұлттық зияткерлік, міне байқап отырсаңыздар, құрметті студенттер, ұлттық зияткерлік меншік институты Нұр-Сұлтан қаласында, Алматы қаласында контакт центрлары бар. Казпатент, міне өнертабыстар, пайдалы модельдер, өнеркәсіп үлгілер, селекциялық жетістіктер, тауар таңбалары, тауар шығарылатын жердің атаулары, интегралдық микросызба топологиялар, коммерцияландыру, авторлық құқықтар және біз туралы деп мына жерде Казпатенттің осындай міне бөлімдері бар. Онан кейін байқап отырсаңдар, жалпы ақпарат мына жерде өтініш берушілерге, иелерге деп мында жазылып тұр. Тауар таңбасын тіркеудің қолдану мерзімін ұзарту тәртібі міне басып қарасақ байқап отырсыздар, міне жарияланған күні, не істеу керек, қалай беру керек екен тәртібі, міне қандай сомада мөлшерінде төлемдерді жүргізу қажет екендігі жазылған. Барлығы бұл жерде толық ақпарат бұл жерде берілген. Қазақстанның патенттік сенімді өкілдер ассоциациясының басшысы, онан кейін жаңағы өнертапқыштар, тауар таңбасы дегеніміз не, нормативтік құжаттар, ақпараттық хабарлар тіркелу, онлайн өтінім беруде мұнда көрсетілген. Сіздерге міне көрсетіп отырмын. Осы статистикалық мәліметке сүйенсек,
6784 пайдалы модельдер мен туындыларды қорғау құжаттары, 7398 өндірістік үлгілерге патенттер және тауар белгілеріне куәліктер берілді. Әртүрлі объектілерді пайдалануға лицензиялық шарттардың 408-і берілген. Нәтижесінде жалпы ұлттық нарықтың негізгі бөлігі болатын интеллектуалдық меншіктің нарығы қалыптасып отыр, қарап отырсаңыздар. Соттарда интеллектуалдық меншік объектілеріне құқықтарды пайдалану мен тіркелуге әртүрлі дауларда болып жатыр. Енді бұлай 92 жылдан бастасақ, қазіргі уақытқа дейін Қазақстан Республикасында интеллектуалдық меншік сұрақтарын реттейтін нормативтік құқықтық базасы да қалыптастырып, негізгілері жетілдірілген. Келесі міне сілтемеге біз көшейік. Ол аталады adlet.zan.kz. Міне adlet.zan.kz міне ашылып жатыр. Бұл да өзім сіздерге кеңес берейін, өзім күнделікті қолданатын өз жұмысымда жаңағы нормативтік құқықтық актілерінің ақпараттық құқықтық жүйесі өте жақсы. Мұнда жаңа заңдар, нормативтік құқықтық актілердің барлығы осы жаңағы adlet.zan.kz-те бар. Бізге керек авторлық және сабақтас құқық туралы заң керек. Міне іздеуге басамыз. Және де міне екінші тармақта көріп отырсыздар, авторлық құқық және сабақтас құқықтар туралы заң бар. Міне қарап байқап отырсаңыздар, осы заң 96 жылы 10 маусымда қабылданған. Мазмұнын міне басамыз. Бұл мазмұнында бүкіл заңдағы тараулар, баптар көрсетілген. Мысалы, бірінші жалпы ережелер, авторлық құқық, екінші тарау, үшінші тарау сабақтас құқықтар міне, төртінші тарау мүліктік құқықтарды ұжымдық басқару, төртінші тарау авторлық және сабақтас құқықтарды қорғау деп міне 49 бап беріліп отыр. Сондықтан бұл енді интеллектуалдық меншік құқығына жататын заңдардың бірі. Одан басқа жаңа жоғарыда атап кеткенде қалыптасты деп осы интеллектуалдық меншік құқығына байланысты заңдар деп. Келесі заң ол интегралды микрожүйелердің топологиясын құқықтық қорғау туралы Қазақстан Республикасының заңы бар. 29 маусым 2001 жылы қабылданған. Міне тағы да іздеп көрейік. Осы adlet.zan.kz-тен интегралды деп соның іздеу жүктеліп жатыр қазір. Осы заң. Міне бірінші тармағында интегралдық микросхемалар топологияның құқықтық қорғау туралы заң 2001 жылғы 29 маусымда қабылданған. Бірінші бапта міне барлық беріліп отыр түсініктер. Түсініктер топология дегеніміз не, құқық иеленуші деген кім, интегралдық микросызба топологиясы дегеніміз не, міне барлық осы заңда кездесетін жаңағы мына түсініктер барлығы көрсетілген. Онан кейін жаңағы үшінші тізімдегі заңды атайтын болсақ, осы біздің тақырыбымызға сай, ол селекциялық жетістіктерге селекциялық жетістіктерге қорғау туралы заңы бар. 13 шілде 99 жылы қабылданған. Осы міне заңда міне 99 жылы 13 шілдеде қабылданған. Осы заңда жүктеп ашсақ, міне өздеріңіз көріп отырсыздар, міне мазмұнын бассақ, осы жалпы ережелерден басталады. Бірінші тарауы, екінші тарау селекциялық жетістіктің патентке қабілеттілігі, селекциялық жетістік патент беруге жасалған өтінімнің сараптамасы, автор және патент иесі деп міне жаңағы 7-ші тарауға дейін, қорытынды ережелерге дейін міне 29 бапта бұл бағытты, бұл саланы ашып отырған заң. Енді селекциялық жетістіктер дегенді қалай түсінеміз? Селекциялық жетістіктерді қорғау саласындағы жаңағы қызметтің құқықтық, экономикалық және ұйымдық негіздерін белгілейді. Селекциялық жетістіктерді жасауға, ашуға, шығаруға, құқықтық қорғауды және пайдалануға байланысты туындайтын мүліктік, сондай-ақ олармен байланысты мүліктік емес
жеке қатынастарды реттейді. Көбінесе бұл байланысты мына асыл ауыл шаруашылық өнімдеріне, асыл тұқымды мал, асыл тұқымды өнім, материал дейміз, ауыл шаруашылық дақылдардың сортына байланысты. Міне осы туралы осы міне барлығы жазылған, қандай ауыл шаруашылығына байланысты жаңағы жетістіктер, авторлары, селекционерлері, тұқым дегеніміз не, ұрық дегеніміз не, мына жаңа сортты барлығы бұл жерде бұл заңда көрсетілген. Онан кейін тауар таңбалары деген жаңағы мына заң бар. Тауар таңбалары, қызмет көрсету таңбалары және тауар шығаратын жерлердің атаулары туралы 99 жылы шыққан 26 шілдедегі заңы. Мен сіздерге кеңес беремін, осы жаңағы көрсеткен заңда, жоғарыда аталып кеткен заңдарды барлығын қарап, ақырғы мәтіндегі заңды жаңағы семинар сабақтарыңызда қолдануға болады. Енді бұл жерде біз мына интеллектуалдық меншікке байланысты мына халықаралық интеллектуалдық меншік құқығында ұмытпағанымыз жөн. Себебі мына 14 шілде 99 жылы Стокгольмдегі халықаралық интеллектуалдық меншік құқығы ұйымы бекіткен конвенция бар. Сол конвенция ережелі бойынша әдеби, көркем, ғылыми шығармаларды, дыбыс жазба, радио және телевизиялық берілімдер, адам қызметінің барлық саласындағы жаңалықтар, өндірістік үлгілер болады ма, коммерциялық белгілер болады ма, және фирмалық атаулардың қызмет көрсету белгілері болады ма, тауар белгілері, және тағы да өте көп мұнда. Қарап отырсаңыздар, осы саладағы интеллектуалдық қызмет саласындағы жаңағы бағытқа жатады. Оның барлығы қорғалады. Интеллектуалдық шығармашылық қызмет нәтижелерінің құқықтық реттеумен қорғау Қазақстан Республикасы мен тәуелсіздік мемлекет достастығы тыйымды деген аббревиатура бар. Әлем мемлекеттермен маңызды қатынастарда болады. Себебі бұл жерде біз барлық салада тығыз құқықтық қарым-қатынастамыз. Құру мақсатында әр саланың жаңағы жетілдіру үшін, пікір алмасу үшін, жаңағы тәжірибемен алмасу үшін ең жақсы жақтарын жаңағы алып қолдануға мұнда болады. Үкімет аралық, мемлекет аралық жаңағы келісімдер, қатынастар болу мүмкін. Онан кейін жаңағы мына айрықша құқықтарды, мүліктік құқықтарды интеллектуалдық меншік объектілері ретінде түсіндіру дұрыс деуге болады. Бұлай бекіту заң мен меншік институтында меншік иесінің құқықтарына максималды түрде жақындату, ерекше құқықтарды жүзеге асырудың шегін анықтайды. Сонымен бірге шығармашылық қызметтің интеллектуалдық нәтижесі болатын объектілердегі айрықша құқықтар мен меншік құқықтарды ажырату негізгі сұрақтарда бар. Заңнама бұл құқықтардың біріне байланыссыз болатындығын бекітіп отыр. Мысалы, келтірсек, өнертапқыш ретінде белгілі бір заттың жасалуы мен құралын ойлап табады. Және сол затты сатып алған меншік иесі, осылардың құқықтық жағдайын қарастырсақ, меншік иесі затты иелену, пайдалану, билік ету құқығына ие болса, өнертапқыш шығару көлемін реттеу, шығаруға тыйым салу, толық немесе ішінара дайындауға құқықтарын беру, дайындау құқықтарына ие болады. Енді мына жерде интеллектуалдық меншік объектілерінің ерекшелігі шығармашылық объектісіне айрықша құқықтар алу мен иелену басқа да қатысушыларға, үшінші тұлғаларға белгілі бағыттарда іздену мен зерттеуге шектеулер қойып отыр. Интеллектуалдық шығармашылық қызметтің нәтижелеріне жеке мүліктік емес құқық мерзімсіз қолданылады. Заң актілерінде көзделген бойынша да мұнда жүргізеді. Сондықтан жаңағы мына жағдайларға байланысты оны қолдану, бір уақытта қолданбауы салдарынан тоқтатылуы мүмкін айрықша құқықтарын қолдануы. Бірақ көңіл аударатын жағдайлардың бірі ол интеллектуалдық қызмет нәтижелеріне жеке мүліктік емес құқықтар мерзімсіз түрде әрекет ететіндігі назар аударған жөн. Мысал үшін,
Абай Құнанбаевтың шығармаларының авторлық құқықтарын қорғау мерзімдері әлдеқашан өтіп кеткен. Бірақ олардың туындыларына қол сұғылмаушылық құқығы және жеке мүліктік емес құқықтары қазіргі кезде бар. Бұдан кейін де қала береді. Енді авторлық құқықтың қолдану мерзімі бойынша бағана мен сіздердің әділет.заң KZ-тен көрсеттім. Сілтемесін арнайы заңның содан да қарап шығуға болады қосымша. Авторлық құқықтың қолдану мерзімі біріншіден авторлық құқық автордың бүкіл өмір бойына және ол қайтыс болғаннан кейін автор қайтыс болғаннан кейінгі келесі жылдың 1 қаңтарынан есептегенде 70 жыл бойы күшінде болады. Екіншіден, бірлесіп шығарылған туындыға авторлық құқық серіктес авторлардың бүкіл өмірі бойына және басқа да серіктес авторлардың ең соңғысы қайтыс болғаннан кейін 70 жыл бойы күшінде болады. Енді бұғанға дейін мына азаматтық кодексте 50 жыл болатын. Онан кейін жаңағы мерзімі ұзартылып 70 жылға дейін ұзартылды қазіргі таңда. Бүркеншік атпен немесе жасырын атпен алғаш рет жарыққа шыққан туындыға авторлық құқық туынды жарыққа шыққаннан кейінгі жылдың 1 қаңтарынан есептегенде 70 жыл бойы күшінде де мында болады. Енді қағидалар туралы да атап кетсек, мында қағидалар әмбебап, императивтілік және жалпы танымалдық негізінде авторлық құқықтың барлық жүйелеріне және субъективті құқықтар мен міндеттерге негізгі ережелер ретінде бекиді және авторлық заңнамаларында түсіндірілуі, практикада қолдануында, заңнамада қатынастардың шешудің жолдары, соның барлығы бұл жерде міндеттерін атқарады. Сондықтан мына жерде негізгі қағидаларына тоқталатын болсақ, біріншісі шығармашылық еркіндігі. Енді мына жерде ешкім авторды шектемейді. Бұл жерде енді автор өзі ойлап тауып шығаратын туындысын, ғылым болады ма, әдебиет саласында, өнер саласында болады ма, өзі мына шешу керек, өзі істеу керек. Ең бастысы бұл жерде плагиат ешқандай болмауға тиісті. Сондықтан шығармашылық еркіндігі кейінгі кезде ғана өзінің шын қолдауын заңнамада тапқан еді. Ғылым, өнер, әдебиет саласындағы шығармашылық қызметке цензураға жол бермеу бұл қоғамның негативті элементі ретінде теріс ықпалын тигізеді. Шығармашылық еркіндігін қамтамасыз ету арқылы авторлық құқық ғылым, әдебиет, өнер туындыларының мақсатына, құндылығына және тәсілдеріне байланыссыз қорғайды. Сондықтан қарап отырсаңыздар, бұның барлығы міне осы көркемдік образдар, ұғымдарды жасауда тәуелсіз және өзіндік араласуы басты болады. Осы туындыларды жасаушылар тақырыптарды, сюжеттер мен жанрларды жасаған кезде. Автордың жеке мүддесінің қоғамдық мүддемен сай болуы қағидасы. Енді өз бетінше қоғамға керегі жоқ, немесе қатысы жоқ нәрселерді шығармайды ғой авторлар. Сондықтан бұл жерде жаңағы қоғамдық мүддемен сай болу керек, ол қажетті болу керек, ол нәрсесі мысалы шығаратын мүмкін жаңағы ол туындымен, ол жаңағы зерттеумен мемлекет қызығушылық танытады, басқа адамдар қызығушылық танытады екендігін атап кетуге болады. Авторлық құқықтың негізі болып, оны жасаушы автордың туындыларға абсолюттік құқығының танылуы, авторлардың монополиялық құқығын шегін анықтау, азаматтық құқықтың проблемалық сұрақтарының бірі қазіргі уақытта анықтау. Қазіргі уақытта автордың өзінің туындысына шексіз бақылау құқығын ешқандай жерде бекітпейді. Автордың монополиялық құқығы тек әлі жарияланбаған туындылар үшін ғана қажет. Жариялау мен танысуға келісімін берген авторлардың туындыларға құқықтары азаматтар мен қоғамның мүддесіне әртүрлі ықпал ету сипатына ауқымды болмауы қамтамасыз етіледі. Келесі қағидалардың бірі ол авторлардың жаңағы мына өте керекті шынайылық, заңдылық
деген құқықтар мұнда берілген. Авторлық құқық және сабақтас құқық туралы Қазақстан Республикасының заңында интеллектуалдық меншікке және айрықша құқыққа келесіде анықтама беріліп отыр. Мысалы, интеллектуалдық меншік бұл объективтендірілген шығармашылық қызмет нәтижесіне меншік. Айрықша құқық туындыларды, орындаушылықты, фонограммаларды және хабарларды өз қалауынша кез келген әдіспен пайдалануға автордың немесе сабақтас құқықты иеленушінің мүліктік құқығы деп беріліп отыр. Интеллектуалдық меншікке қатысты берілген мұндай анықтама нақты берілмеген және ғылыми ортада көптеген пікірталастар туғызуда. Мысалы, Амангелдиннің пікірі бойынша айрықша құқық термині интеллектуалдық меншік құқығы түсінігінен тыс жатыр деп отыр. Себебі ол кісінің ойынша айрықша құқық болып мемлекеттің жер қойнауына меншік құқығы табылады. Онан кейін мына жерде Ресей Федерациясының азаматтық кодексіне назар аударсақ, 95 жылы шыққан 30 желтоқсанда өнімді білу туралы. Соны екінші бабын мысалға келтіріп отыр автор. Ал енді Төлеш Қаудыровтың көзқарасы бойынша интеллектуалдық меншікті мәнісін, түсінігін 4 негізгі концепциясы бар деп отыр. Бірінші, азаматтық құқық қабілеттілік элементі ретінде Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің 14 бабы басқа құқықтармен бірге өнертабыстарға, ғылым, әдебиет және өнер шығармаларына, интеллектуалдық қызметтің өзге туындыларына, интеллектуалдық меншік құқығына ие болу мүмкін деп отыр. Екіншісі, мүліктің бір түрі ретінде меншік құқығы объектісі. 125 бапқа сілтеме жасап отыр. Онан кейін үшіншіден, шығармашылық нәтижесімен дараландыру құралы ретінде Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің жалпы бөлімінің 125 бабының және ерекше бөлімінің 961 бабына сілтеме жасап отыр. Оны талдай келе, айрықша құқық кез келген азаматтық құқық объектілеріне емес, тек шығармашылық интеллектуалдық қызмет нәтижесі болып табылатын, немесе дараландыру құралы болып табылатын объектілер ғана таралады деген қорытындыға келеді. Енді бұл жерде көптеген осындай концепциялар әрекет келтірген, жоғарыда әрекет ете алады. Бірақ интеллектуалдық меншік пен меншік құқығының арасындағы параллельдікпен келісе алмайды ол кісі. Меншік құқығы иелену, пайдалану және билік ету құқығынан тұратындығы белгілі. Олар интеллектуалдық меншік объектілеріне қатысты қолданылады ма деген сұрақ туындайды. Ал Гальперинді алатын болсақ, ол кісінің пікірі Михайловтың пікірі бойынша, көзқарастары бойынша иелену, бұл жағдайда интеллектуалдық меншік субъектісінің иелігінде материалдардың болуын білдіреді. Пайдалану, бұл шығармашылықтың материалдық тасушылардың олардың мақсатына сәйкес қолдану, билік ету, меншік иесіне интеллектуалдық меншік құқықтық қатынас объектісінің зани табиғатын анықтауға мүмкіндік беру деп мұнда көрсетіп отыр. Онан кейін бұл жерде 968 бапты басшылыққа алуға болады. Кейбір авторлардың осы жоғарыда атаған қарсы шыға отырып. 968 бабының басшылыққа алады, себебі бұл бапта интеллектуалдық шығармашылық қызметтің нәтижесіне немесе дараландыру құралына, мұндай нәтиже немесе дараландыру құралы көрсетілген материалдық объектіге меншік құқығына қарамастан айрықша құқық қолданылады делінген. Нақты норма авторлық құқық және сабақтас құқық туралы заңына 6 бабына сілтеме жасасақ, оған сәйкес материалдық объектіге меншік құқығын беру, немесе материалдық объектіге иелік ету, осы объектіге көрініс тапқан туындыларға өздігіне қандай да бір авторлық құқықты беруді көздемейді деп отыр. Билік ету құқығына қатысты мысалы туындыны басып шығару және кері қайтарып алу, отзыв дейміз ғой, құқығы тек қана авторға тиесілі. Жеке мүліктік емес құқық ретінде, дегенмен тарату құқығы басқа тұлғаларға болуы мүмкін.
Бұдан шығатыны дәстүрлі иелену, пайдалану және билік ету құқықтары интеллектуалдық меншік объектілеріне қолданыла алмайды. Сонымен қатар Мамытбек авторлар, Омарова, Атаханова, Муксинова деген авторлар интеллектуалдық меншікке қатысты келесі анықтаманы ұсынады. Интеллектуалдық меншік бұл жеке немесе заңды тұлғаның шығармашылық интеллектуалдық қызметтің нәтижелеріне және оларға теңестірілген жеке немесе заңды тұлғаны дараландыру құралдарына, олардың өздері орындайтын жұмысының немесе қызметінің өнімдеріне айрықша жаңағы құқығы, сонымен қатар авторлардың жеке мүліктік емес құқықтары деп көрсетіп отыр. Бір қатар елдерде, мысалы жаңағы Ресей Федерациясын алатын болсақ, Өзбекстан Республикасын алатын болсақ, айрықша құқық түсінігін пайдалану бойынша байланысты қазақстандық заңдардан ерекшеленетіні көзқарастар, позициялар да бар. Бұл жерде, бұл елдердің азаматтық кодекстерінде интеллектуалдық меншік объектісіне қатысты кез келген құқық айрықша болып табылады. Ал мұның өзі айрықша құқықтарды иеліктен шығарылатынын және шығармайтын деп білуге мәжбүрлейді. Енді мен сіздерге қазір тағы да бір жолдарын көрсетейін. Мына жерде Қазпатентті көрсеттім. Әділет.заң.kz-ке сілтеме жасадық. Жаңағы жоғарыда атап кеткені бойынша мына слайдтарға, презентацияларға назар аударайық. Соның бірі қазір мына жерде жүктеліп жатыр. Енді мына жерде интеллектуалдық меншік құқығының объектілерін айтатын болсақ, жаңағы атап кеттік. Интеллектуалдық шығармашылық қызмет нәтижелері, азаматтық айналымдағы қатысушыларды, тауарларды, жұмыстарды немесе қызмет көрсетулерді дараландыру құралдары дедік. Оның нәтижелері міне дараландыру құралдары, айрықша құқықтар, авторлық құқық дегеніміз не мына жерде? Міне көрсетіліп тұр, жаңа жоғарыда міне авторлық құқық шығармашылық қызмет нәтижесі болып табылатын ғылым, әдебиет және өнер туындылары, олардың бағытына, мазмұны мен маңызына, сондай-ақ оларды білдіру әдісі мен нысанына қарамастан қолданылады деп көрсетіліп тұр. Авторлық құқық объектілері, оның барлығы мына азаматтық кодексте нақты жаңағы және де арнайы заң дедік қой, авторлық және сабақтас құқық туралы заңында да көрсетілген арнайы заңда, және азаматтық кодексте. Мысалы, азаматтық кодекс алатын болсақ, 50-ші тарау 971 бапта көрсетілген міне объектілері. Оның түрлері 971, 972 бап деп ары қарай міне кете береді. Және де арнайы заңда да авторлық және сабақтас құқықтар туралы заң. Міне өздеріңіз қарап отырғандай, әдеби туындылар, драмалық, музыкалық, драмалық туындылар, сценарийлер, хореография, пантомима туындылары, мәтінді және мәтінсіз музыкалық туындылар, бейне, аудио туындылар деген нәрселер міне тізімі көрсетілген. Міне ары қарай осының барлығын сіздерге жаңағы мына сілтеме жасаймын. Авторлық құқықты қорғау белгісі. Қоршауға алынған латынша С әрпі. Айрықша авторлық құқықтар иесінің есімі, атауы, туындының бірінші жариялаған жылы. Ары қарай. Авторлық құқықты қолдану мерзімін жаңа атап кеттім мен. Сабақтас құқықтар туралы. Сабақтас құқықтар қойылымдарға, орындаушылыққа, фонограммаларға, эфирлік және кабельдік хабар таратушы ұйымдардың хабарларына, олардың мақсатына, мазмұны мен маңызына, сондай-ақ олардың көрсетілу әдістері мен нысандарына қарамастан қолданылады деп міне сілтеме 985 бапқа да біз жазып отырмыз. Сабақтас құқықтардың субъектілері орындаушылар, фонограмма жасаушылар, эфирлік және кабельдік хабар тарату ұйымдары деп мында жазылып отыр. Сабақтас құқықтарды қолдану мерзімі де мында көрсетіліп отыр. Қойылғаннан кейін күшінде болады деп. Онан кейін жаңағы өнертабысқа, пайдалы модельге, өнеркәсіптік үлгіге құқық міне патент беру жағдайында қорғалады деп беріліп отыр. Өнертабыс, жаңа өнертапқыштық деңгейі бар, және өнеркәсіпте қолдануға болатын техникалық шешім құқық
қорғау берілетін өнертабыс болып табылады. Онан кейін жаңа пайдалы модель, жаңа өнеркәсіпте қолдануға болатын өндіріс құралдары мен тұтыну заттарын конструкторлық орындау, құқықтық қорғау берілетін пайдалы модель. Өнеркәсіптік үлгі деген міне түсінікте бар азаматтық кодексте. Бұйымның сыртқы түрін белгілейтін жаңа түпнұсқалық және өнеркәсіпте қолдануға болатын көркемдік конструкторлық шешім, құқықтық қорғау берілетін өнеркәсіптік үлгі болып танылады. Алдын ала патент пен патенттің қолдану мерзімі міне өздеріңіз байқап отырғандай, өнертабысқа алдын ала патент бойы міне неше жыл, өнертабысқа патент, пайдалы модельге патент қанша жыл, өнеркәсіптік үлгіге және де өнеркәсіптік үлгіге патент, жаңағы алдын ала патент, оның ұғымы бәрі міне көрсетіліп тұр. Әртүрлі мерзімдері. Патенттік құқықтарды беру туралы шарт, ашық лицензия дегеніміз не? Селекциялық жетістіктерге құқық жаңа атап кеткенде міне интегралды микротәсімдер топологиясына қатысты нелер танылады. Фирмалық атау дегеніміз не? Заңды тұлғаның ресми бланкілерде, баспа басылымдарда, жарнамаларда, маңдайша жазуларда, анықтамаларда, шоттарда, тауарлар мен олардың қорабында және заңды тұлғаны даралауға қажетті өзге де жағдайларда осы фирмалық атауды пайдалануға айрықша құқығы бар. Осы заңды тұлғаларға көп қатысты ғой, мына жалпы бөлім мен ерекше бөлімі осы азаматтық құқықтың өте бір-бірімен тығыз байланысты. Мысалы, заңды тұлғаны 33-ші бапты өтіңіздер ғой былтыр жылы. Осы 33-ші бапта азаматтық кодекстің жалпы бөлімінде заңды тұлғалардың түсінігі берілген. Енді міне қарап отырсаңыздар, ерекше бөлімінде осы заңды тұлғаның фирмалық атауы, оның атауынан және құқықтық ұйымдастыру нысанынан тұрады екендігін міне көріп отырмыз, барлығы пайдаланады. Онан кейін тауар шығаратын жердің атауы дейміз. Ол дегеніміз не? Айрықша қасиет ерекшелігімен немесе негізінен географиялық объектіге тән табиғи жағдайлармен немесе өзге де факторлармен не табиғи жағдайлардың және сол факторлардың ұштасуымен айқындалатын тауарды белгілеу үшін пайдаланатын елдің, елді мекеннің, жердің немесе басқа да географиялық объектінің атауы тауардың шыққан жерінің атауы, шыққан жерін көрсету деп танылады. Міне қарап отырсаңыздар, осының барлығы осы слайдтарда өздеріңіз міне көріп отырсыздар, сілтемесін мен сіздерге жүктеп берем. Және де мына жерде авторлық құқық пен сабақтас құқықтар туралы заңының талаптары бойынша, оның бұзылуы бойынша мынадай мәліметтерді келтіруге болады сіздерге. Атап кетейін, мына Алға аудандық прокуратурасы, Ақтөбе облыстық прокуратурасының Қазақстан Республикасының авторлық құқық және сабақтас құқықтар туралы заң талаптарын қолдануына тексеру жүргізеді. Сол тексеру жүргізу жөніндегі тапсырмасына сай, аудандық әділет басқармасы, Ақтөбе облыстық әділет департаменті және аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлерімен Алға қаласында қызмет жасайтын сауда орындарына барып рейд жасайды. Сол рейдте сауда орнында қызмет жасайтын жеке тұлғаның жаңа құны 43.400 теңге болатын 62 дана DVD дискілер алынды. Жеке тұлға DVD дискілерін сату кезінде Қазақстан Республикасының авторлық құқық және сабақтас құқықтар туралы заңын жаңағы бұзған. Себебі бұл жерде осы авторлық құқық объектілері болып табылады. Авторлардың немесе өзге құқық иеленушілердің рұқсаты жоқ болған сатуға. Сондықтан бұл жерде жаңағы мына сатушы тұлға DVD дискілерінің құқық иелерінің келісімінсіз олармен келісім шартқа отырмай, яғни сапасыз дыбыс, бейне жазу туындыларын қала тұрғындарына, тұтынушыларға сатумен заңсыз айналысқан. Ондайға жол бермейді заң. Өздеріңіз жаңа жоғарыда атап кеткендей, және де арнайы заңдарды атап кеткендей, жаңағы міндетті түрде құқық иеленушілердің, авторлардың рұқсаты керек жаңағы объектілерді сату үшін келісім шарт жасасу керек, соның бір жолы. Ондай болмағандықтан жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес
жаңағы сатушыды жауапкершілікке, әкімшілік жауапкершілікке тартты. Сол сияқты мен сіздерге тағы да қазір көрсетіп кетейін. Мына жерде сілтемелерді. Так, Жамбыл облысына байланысты. Міне шешім. Енді кезінде болған шешім. Бұл байланысты болды. Мына Жамбыл облысының мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының құрамында төрағалық етуші судья, сот отырысының хатшысы, талап қоюшы, жауапкер қатысқан. Бұл жерде талап қоюшы авторлар әндерінің одағы, республикалық қоғамдық бірлестігінің сенім хаты бойынша өкілі, жаңағы адам қатысады. Ашық сот мәжілісінде жаңағы мына жауапкер, ол жеке кәсіпкер болды. Сол кісіден 23.618 теңге айыппұл сомасын өндіру туралы талап арызы бойынша азаматтық ісін қарастырған. Енді мына фабуласы бұл істің міне толығымен міне сіздерге қазір көрсетемін, сілтемесін жасайым, қарап шығасыздар. Бұл жерде авторлық және сабақтас құқықтар туралы заңның 16 бабының 5 тармағына сәйкес жаңағы осындай бір іс болған. Ол жаңағы мына жария ету, пайдалану құқығы, сыйақы төлеуге байланысты жаңағы бұзушылықтар болды. Соның ақырында шешім етті міне. Кезінде талап арыз қанағаттандырылсын деп, жаңағы жеке кәсіпкерден республика қоғамдық бірлестігінің пайдасына осы сұрап отырған соманы 123.618 теңгені айыппұл сомасы өндірілсін деп мында көрсетілген. Судья жаңағы хатшы міне қол қойып осындай көшірмесі тапсырылған. Онан кейін жаңағы мына кезіндегі болған шешім, ол мына Шымкент қаласындағы болған осы авторлар әндерінің одағына байланысты. Республикалық қоғамдық бірлестігіне жаңағы міне осындай талап арыз жазылады. Міне фабуласы міне бәрі көрсетілген. Шешім етті. Талапкер авторлар әндерінің одағы республикалық қоғамдық бірлестігі жауапкер жеке кәсіпкерге өтемақы өндіру туралы талап арызын қанағаттандырусыз қалдырсын деген мындай шешім шығарды. Оны енді қазір уақытымыз кетірмей бәрін атап жатпаймын. Өздеріңіз мына жерден қазір оқып шығасыздар. Сол сияқты жаңағы мына Павлодар облысында да болған. Міне Павлодар облысында байқасаңыздар, Павлодар облысында міне қазақ әндерін орындаушылар республикалық қоғамдық бірлестікке байланысты міне көрсетіліп жазған. Онан кейін жаңағы Ақтөбе облысында, Жамбыл облысы, Астана қаласында мына фирмалық атауға байланысты міне жүктеліп жатыр. Байқасаңыздар, мына істе фирмалық атауын дұрыс қолданбағаны үшін жаңағы бір-біріне қатысты талапкер, жауапкерге қатысты міне толық мәтінін табуға болады. Бұл жерде жаңағы сотқа береді талап арызын. Онан кейін тауарлық белгіге байланысты міне Жамбыл облысындағы болған кезіндегі мұрағаттағы іс, ол жаңағы мына ауданаралық экономикалық сотта қарастырған Жамбыл облысында. Осы жаңағы мына тауарлық белгіге байланысты, айрықша құқықтарды пайдалануды бұзуына байланысты. Онан кейін мен сіздерге бұл жерде жаңағы ресми сілтемелерді қарап шыққан, жаңағы қай жерден алуға болады екендігін. Мысалы, жаңағы prg.kz правмедиа деген бар. Осы правмедиада осы заңгерлердің жаңағы көптеген бейне таспалары бар, қазақшада, орысшада. Осыған назар аударсаңыздар, қарасаңыздар. Онан кейін закон KZ деген бар.
Закон KZ круглый стол деген бар, міне байқап отырсаңыздар. Виртуалдық режимде бүкіл жаңағы дөңгелек үстелдің әртүрлі жаңағы тақырыптар бойынша осы біздің тақырыпқа байланысты, азаматтық құқық пәніне байланысты нәрселер таба аласыздар. Қарап шығыңыздар, көріңіздер. Үшіншісі журнал.закон.kz деген бар. Ол да міне көптеген қазіргі таңда сіздердің мүмкіндіктеріңіз жоқ библиотекаға баруға, сондықтан жаңағы сайттан, электрондық сайт міне версияларын көруге мүмкіндіктерім бар. Онан кейін biblio.zakon.kz деген бар міне. Оған да мен сіздерге дайындап қойдым. Осында қосымша дәріске дайындау үшін көптеген жаңағы талдау материалдары, пікірлер, ғылыми мақалаларды табуға болады электрондық форматта. Бесіншісі Best Profi деген де бар. Бұл жерде 4 миллион жаңағы құжаттар бар. Бұл жерде осы сот актілерінің банк дейміз, жиналған. Сондықтан тағы да мүмкіндіктерім бар көріп шығуға, қандай ұқсас осы тәжірибелік құжат, істер осы болғандығы екендігі кезінде қарап шығуға мүмкіндіктерім бар. Келесі сілтеме міне сіздерге кеңес беріп отырмын. Қараңыздар, қосымша office.sud.kz деген бар. Бұның ішінде форум талдау деген бар. Осы талдау форумында көптеген мына қорытылу жазылған, қорыту осы сот тәжірибесінен алынған жоғарғы соттың нормативтік қаулылары барлығы мына істер бойынша жаңағы істер бойынша негізінде көрсетілген, барлығын табуға болады. Бұл жерде обработка 1,5 миллион құжат обработкадан өтілген. Сондықтан азаматтық істерді қарайсыздар ма, әкімшілік істерді қарайсыздар ма, қылмыстық істерді қарайсыздар ма, 953 наименование бар, соның барлығында міне көріп шығасыздар. Міне қарап отырсаңдар, қанша міне 6 мен өзім пайдаланатым, сіздерге де кеңес беріп отырмын пайдалануға. Оның да сілтемесін сіздерге мен салып қоямын, жіберемін жаңағы чат арқылы. Онан кейін жаңағы жоғарыда аталған тағы да қосымша сіздерге түсіндіріп толықтырып кетейін. Тауар белгілерін мемлекеттік тіркеу тізілімінде айрықша құқықтарды беру, тауар белгісін пайдалану құқық беру туралы қағидаларын бекіту туралы міне Әділет министрлігінің 18 жылғы шыққан 29 тамыздағы бұйрығы бар. Өнеркәсіптік міне меншік құқығына жаңағы айрықша құқық беру туралы бұйрығы бар. Әділет министрлігінің 2018 жылы шыққан. Топологияларға міне байланысты, интегралдық микросхемаларға байланысты Әділет министрлігінің бұйрығы бар. Селекциялық жетістіктерге байланысты міне Әділет министрлігінің бұйрығы бар. Зияткерлік меншік құқығына сақтау бойынша Әділет министрлігінің 19 жылы шыққан 5 шілдедегі бұйрығы бар. Міне осындай тағы да қосымша сіздерге мына нормативтік құқықтық актілерді жаңағы семинар сұрақтарын ашу үшін қосымша қарап пайдалансаңыздар өте дұрыс болар еді. Онан кейін жаңағы мына жерде айтып кеткенде міне жаңағы мына азаматтық құқықтық объектілер дедік қой. Мына азаматтық кодекстің жалпы бөлімі мен ерекше бөлімі бір-бірімен өте тығыз байланысты дедік. Сол 115 баптыға назар аударсаңдар, салыстырмалы түрде жалпы бөлімнен азаматтық құқықтар объектілер деген бар. Міне қарап отырсаңдар, соның ішінде интеллектуалдық меншік құқығы деген бар. 115 бап жаңағы атағандай. Онан кейін жаңағы 125 бапта бар, жалпы бөлімде интеллектуалдық меншік құқығы деп аталады. Міне жаңағы суреттер Puma, Collins, 50 Cent деген міне көріп отырсыздар. Және де азаматтық кодекстің жаңағы мына интеллектуалдық меншік құқығына байланысты 961 бапты қарап, одан 961 баптан ары қарай қарап шықсаңыздар өте дұрыс болады. Онан кейін сіздерге мына біздің кітапханамыздың электрондық нұсқасында авторымыз бар, Жайлин деген, Ғабиден Жайлин, сіздерге міне көрсетіп кетейін. Бұл кісінде пікірін, ойын қарастыруға болады, ерекше бөлімі бойынша. Екінші томы бар, үшінші томы бар, 12 жылы Алматыда шыққан. Сондықтан міне қарап отырсаңыздар,
бәр тарау бойынша электрондық нұсқасын мына файлдық ресурстардан АИС портал универдің ішінен алуға мүмкіндіктеріңіз болады. Осы кітапты электрондық нұсқасы бар. Ары қарай. Одан кейін сабақтас құқықтарды туралы айтатын болсақ, жаңағы қорғаушыға алынған латынша П әрпімен қорғалады дедік, ал авторлық құқық қорғалады дедік. Қандай әріппен? Ц әрпімен қолданады дедік. Так, ары қарай. Так, бұның барлығы бар. Так. Сондықтан бүгінгі сабақ бойынша кішігірім осы жаңағы негізгі сұрақтарын біз атап кеттік. Сондықтан жаңағы мен сілтеме жасаған заңдардың барлығында, жаңағы теориялық тұрғыда да, тәжірибелік тұрғыда да осы жаңағы барлық жаңағы мына сілтемелерге назар аударып, осы сілтемелер бойынша жаңағы қосымша білімдерімді жетілдіру үшін мүмкіндіктерім бар. Осының барлығына кіріп жаңағы қолдануға болады.